Петропавл станциясындағы ішкі істер желілік бөліміне үстіміздегі жылдың 5 айында 1212 әкімшілік материал келіп түскен. Нәтижесінде 171 тұлғаға 1 миллион теңге шамасында айыппұл салынып, жауапкершілікке тартылған. Сондай-ақ қылмыстардың алдын алу мақсатында бөлім қызметкерлері вокзал маңы мен пойыздарда жиі рейд шараларын жүргізіліп отырады. Комната полистаршан қалқа. Факт точно? Все понял. Үстіміздегі жылдың 5 ай ішінде Петропавл станциясының ішкі істер желілік бөліміне барлығы түрлі заңбұзушылықтарға қатысты 1212 материал келіп түссе, соның ішінде 71%-ның ізі суымай ашылыпты. Биыл өткен жылмен салыстырғанда өзгенің мүлкін ұрлау фактілері көбейген. Биыл өткен жылмен салыстырғанда біреудің мүлкін ұрлау фактілері жиілеп кетті. Олардың 9-ы ұялы телефондарды ұрлау мен жоғалтып алуға қатысты. 6 қылмыстың бірден беті ашылды. Осы тектес заңбұзушылықтар мен есірткі заттарын тасымалдауға қатысты фактілерді азайту мақсатында рейдтік шараларды жиі өткіземіз. Осылайша биылғы 5 айдың ішінде есірткі бизнесіне қатысты 7 қылмыс тіркеліпті. Тәртіп сақшылары есірткі затын өткізудің 2 фактісін, осынша контрабанда мен есірткі затын заңсыз сақтауға қатысты тағы 3 жайтты тіркеген. Биыл заңсыз айналымнан барлығы 2 килограмм 289 грамм әртүрлі есірткі заты тәркіленіп алынды. Оның ішінде марихуана 1 килограмм 789 грамм, 23 граммы героин және 476 граммы гашиш. Ал әкімшілік полиция қызметіне келетін болсақ, осы уақыт аралығында 1288 адам түрлі әкімшілік жауапқа тартылды. Сонымен қатар Петропавл станциясындағы ішкі істер желілік бөлімі теміржол вокзалындағы қауіпсіздікті де назардан тыс қалдырмайды. Бақыт Садуақасов, Жұлдыз Бегер Мұқанов, муниципалдық телеарна.